армысыздар эфирде эксклюзивті сұхбат бүгін біз түркия телерадио корпорациясының қазақстандағы өкілдігінің басшысы Мехмет захид чалышхан Мұрзамен сұхбаттасамыз сәлеметсіз бе саламатсіз ба ә, сізбен ә, қауышқанымызға қуаныштымыз ә, енді өзіңіз қазақстанда бір емес екі емес үш жыл қызмет атқарған екенсіз медиа ә, уикте де біраз енді қазіргі медиаға ә, төніп тұрған сын қатерлер жаңа трендтер туралы естіп көрген шығарсыз жалпы осы үш жылдың ішінде нені байқадыңыз қазақстан мен түркиядағы ә, телерадио ә, корпорацияларының жұмысына қатысты айтар пікіріңіз бар ма несімен ерекшеленеміз қандай айырмашылықтарымыз бар Бен де диорым, бұйайында... ең алдымен сұхбат үшін сіздерге алғыс білдіремін бауырлас ел қазақстанда қызмет атқарып жатқаныма қуаныштымын үш жылдан астам уақыт осындамын бұл менің қазақстанға үшінші рет келуім алғаш рет екі мың бірінші жылы ретінде елбасы нұрсұлтан назарбаевтың шақыртуымен ресми сапармен келген едім қазақстан тәуелсіздігінің он жылдығы мен астана күнінің үшінші жылын тойлауға келдік 2017 мың қазақстан барысы сайысын трт да тікелей эфирде көрсету үшін келгенмін 2020 жылдан бері трт қазақстан өкілдігінің басшысы қызметіндемін қазақстанда өмір сүріп жатқаныма қуаныштымын өзімді бөтен біреу сияқты сезінген емеспін өзімді түркияда екінші отанымда жүрген сияқты сезінемін себебі түбіміз бір тарихымыз бір аталарымыз бір түркі елдеріміз дініміз тіліміз бір сондықтан ешқандай бөтендік көрмедім мұнда өткен апта министр Айда балаева ханымның арнайы шақыртуымен астана медиа week іс шарасында трт ның дәстүрлі медиадан жаңа медиаға трансформациясы жайлы сөз сөйледі. Ал мен сіздерге трт жайлы қысқа ақпарат бергім келіп отыр түркияның теле және радио корпорациясы бір мың жылы радио ретінде құрыл. 1968 жылы алғашқы теле бастады қазіргі таңда сегіз арна және он жеті радио арнасында хабар таратудамыз әлемнің жеті құрлығын қамтимыз түрлі цифрлық платформамыз бар қазіргі таңда қырық тілде хабар таратамыз әрине бұл қатарда орта азия және түркі әлемі де бар түркі әлеміне бағытталған эфирлеріміз трт аваз арнамызда шығады трт аваз арнамыз түркі барлығында көрсетіледі арнада орта азиядағы маңызды келіссөз іс шаралар бағдарламалар жайлы ақпарат таратамыз қазақстан мен ә, түркия жаңа медиа трендтерді қазір қалай пайдаланып жатыр ә, не көрдіңіз ә, жаңа дүниелерді енгізу жағынан қандай ерекшеліктерді байқадыңыз біздің елде үш жылдан астам уақыт ішінде байқағаным қазақ медиасы өзін дамытқан жоғары деңгейде қызмет атқарып жатыр алайда екі арасындағы медиа алаңындағы байланысты өте күшті деп айта бұл алаңда атқарылатын біраз шаруа бар біздің ұйым анкарадағы бас ғимаратта қазақ медиа қызметкерлері үшін ақысыз білім беріп келеміз қазан айында хабар агенттігінің қызметкерлері оқуға кетеді сонымен қатар қазмедиа жауапкершілігі шектеулі серіктес қызметкерлеріне де ақысыз білім бағдарламасын оқытамыз бұл бауырлас ел қазақстанға көрсеткен құрметіміздің бір нышаны әрқашан қазақ бақ өкілдерінің қасындамыз қазақстан жаңа медиаға көшу үрдісін енді бастады бұл алаңда тртның тәжірибесін қолданудың үлкен пайдасы бар біз қырық екі тілде эфир жүргіземіз түркі әлемінің даусын әлемге есіртеміз бұған трт немісше трт орысша трт балқан трт африка мысал қазір әлемде ақырындап дәстүрлі медиадан жаңа медиаға қадам басып жатыр теледидар қарайтындардың саны азайып келеді бүгінгі таңда барлығымыз әлеуметтік желі арқылы жаңалық қараймыз бұл орайда қазақстан мен трт арасындағы байланысты нығайтуымыз керек сол себепті өзіміз жасаған дүниелерді бауырлас елдің арналарына екі жаққа да ыңғайлы шарттармен беріп келеміз кез келген ынтымақтастықты нығайтуға дайынбыз дәл қазіргі кезде қазақстанда мына масс медиа туралы заң қабылданғалы жатыр сіз қалай ойлайсыз жалпы бұқаралық ақпарат құралдарын реттейтін заң қажет пе қазіргі кезде менің ойымша мұндай бір заңға қажеттілік жоқ бұқаралық ақпарат құралы тәуелсіз болуы керек әлем елдерінде бақ тәуелсіз бақ бақылауға алатын заңның керегі жоқ деп ойлаймын тек бұқаралық ақпарат құрал қызметкерлеріне қатысты заң шығару керек жалпы баққа емес бұқаралық ақпарат құралында сөз бостандығы болуы қажет қазіргі таңда түркияда журналистер әлеуметтік желіде жазған пікір мақала және басқа да материалдарына жауап береді әрине мемлекеттің бүтіндігі мен тыныштығына президенттің статусына нұқсан келтіретін және конституция заңдарына қарсы материалдар жазылған кезде қылмыстық іс қозғалады алайда кейбір журналистер өз саласынан саясатқа ауытқып кетеді мемлекеттік мәселелермен бірге үкіметтің жұмысына кір немесе тіл тигізетін материалдар жазады кейде террористік жұмыстарға араласады оларды жақтайды яғни журналистикадан тыс жұмыстарға араласқандар үшін сәйкесінше прокуратура және басқа ұйымдар тарапынан жауапқа тартылады халық сіздерде қалай түркияда әлеуметтік желіге көп сене ма жоқ әлде мына кәдімгі ә, мемлекеттік немесе жекеменшік болсын бұқаралық ә, ақпарат құралдарына сенім басым ба жалпы халықтың сенімі қалай қазір әлеуметтік желілер ө, түрлі балама ақпарат көздер пайда болғаннан кейін ә, жалпы көзқарас өзгерді ма өзгерген жоқ па сенімге қатысты халық әлеуметтік желідегі жаңалықтарға сенет, алайда шынайы және ресми ақпарат үшін тәртіні ны көруді нұсқаймыз кейбір күмәнді жаңалықтарда трт да жарияланбаса демек жалған деп жатады ел ішінде халық арасында сондай пікір қалыптасқан өткен жылдардан бері түркияның ең жиі көрілетін рейтинг бастаған арнайы тәрті қабір. арна кез келген жаңалықтың дерек көзін дұрыс немесе бұрыстығын білмей экранға шығармайды ал түркияның журналистері факт чекингпен айналыса ма Қалға, таби, әрине тексереміз коммуникация министрлігімізде дезинформациямен күрес бөлімі бар кейде бұқаралық ақпарат құрал бетіне шыққан жалған жаңалықтар болады олардың көбі мемлекетті үкімет пен биліктің имиджіне нұқсан келтіруге бағытталады коммуникация министрлігі трт мен анадоло аджанс жаңалық агенттігімен бірге мұндай жаңалықтардың шындыққа жанаспайтыны туралы мақала жариялап отырады осылайша шынайы ақпараттың жариялануын қадағалап отырады қазіргі кезде жалпы түркі елдерінің ықпалдастығы жақсы жүріп жатыр иә көптеген телехабарлар алмасу телесериалдар кинофильмдер алмасу жүзеге асып жатыр сіздер осы орайда қазақстаннан қандай өнімдерді түркия ә, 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 мемлекетінің көрерменіне ә, ұсынғалы каналымыз трт аваз арнамыз қазақстанның ұлттық арнасы мен хабар агенттігімен бірге ортақ платформа құрды ортақ ftp адрес жасалды екі ұйымның жасаған контенттерін қазір осы арнада жариялап жатырмыз әсіресе тарихи фильмдер жиі көрсетіледі абай құнанбаевтың өмірі мен қазақ хандығы сериалдарын орысша және қазақша субтитрмен бердік сәйкесінше біздің телесериалдарды да қазақстандық әріптестеріміз алып отыр алдын ала жасаған өзара ынтымақтастық келіссөздеріміз бар трт аваз арнасы түркі әлеміне эфир таратуға арналған телеарнамыз арнамыздың түркі әлемінің ортақ арнасы ретінде бұдан әрі дамыту жолында басқа елдерден де қолдау күтеміз тілде пікірде тірлікте бірлік деген слоганымыз бар түркі мемлекеттерінің ұйымы отырысында да трт аваз арнасының түркі әлемінің ортақ каналы ретінде қарастыру жөн деп санаймыз енді дәл қазіргі кезде геосаяси ахуал ушығып бара жатыр иә мына түркі елдерінің ынтымақтастығын осы орайда ә, үшін ә, бірлікті ә, жақсарту үшін не істеу керек деп ойлайсыз қазіргі жасалып жатқан қадамдар жеткілікті ме yani, şu anda әзірге жасалған ортақ жұмыстарды жеткілікті деп айта алмаймын әлі де бірге келіссөздер жасалып кездесулер ұйымдастырылуы керек түркі әлемінің одағы тұран құрылуы керек еуроодақ сияқты түркі әлемінің одағы құрылуы керек түркі мемлекеттерінің ұйымы құрылды бұл бағыттағы жұмыстар бұдан әрі жетілдіріп түркі елдері бірлік пен өзара ынтымақтастықта болуы керек ал медиа алаңында жаңа атап өткенімдей аваз арнасын ортақ канал етіп аламыз бірлігіміз мықты болса бізді ешкім жеңе алмайды украинадағы жағдай бізге сабақ болуы керек түркі елдері ретінде өз бірлігімізді қорғасақ сырттан ешкім әсер ете алмайды бір шыбықты сындыру оңай ал он шыбықты сындыру қиын сол себепті тұран одағы түркі әлемінің одағы ретінде өзімізге сенуіміз керек медиа алаңында да басқа түркі арналары қазақстандық платформаларға қосылу үшін қолайлы шарттар жасалуы керек жас ерекшелігі белгілері заңнамалар тағы басқа жеңілдіктер қарастырылуы қажет жақсы енді <tum> сіз <tum> мына журналист ретіндегі пікіріңізді білгім келеді жалпы түркі елдерінің бірлігіне нұқсан келтіретін қандай сындар қандай қауіп қатерлер бар деп ойлайсыз қазіргі кезде İşte biraz önce söyledim. Ülkelerin basın konusunda değişik kanunları var. әр мемлекеттің өзінің заңы бар ол медиа саласына да қатысты жас ерекшелігі белгілері заңнамалар жарнамалар және тағы басқа салаларда ортақ бір шешім жасалуы керек трт аваз арнасының түркі әлемінің ортақ арнасы болуы қажет деп ойлаймын түркі елдерінің арналары қазақстанда ақысыз түрде көрсетілуі керек медиа алаңында ортақ конференциялар мен ортақ іс шаралар өткізілуі керек орта азия елдері трт арнасы тағы басқа ортақ медиа өнім өндірсе екен әсіресе тарихи телесериалдар бұл алаңды трт алдыңғы қатарда қазақстандық арналарға қаржылай көмек көрсеткен жағдайда керемет туындылар жасауға болады бұл салада трт барлық мүмкіндігі дайын қазақстаннан ұсыныс келсе қарастырамыз енді мына тәжірибелі журналист ретінде айтыңызшы қазіргі кезде жалпы қоғамның айнасы ә, болуы тиіс журналистикадағы ә, көптеген ә, жаңғы, трендтер өзгеріп жатыр иә хабар ә, таратуда болсын жалпы көрерменнің сеніміне е болуда болсын көптеген мәселелер бар осыларды жетілдіру үшін жалпы журналист жаңа заманның жаңа журналисті қандай болуы керек және мына хабар таратуда қандай принциптерді жаңа заманауи талапқа сай хабар таратудың үлгісі қандай болуы тиіс дүрістік... Журналистер алдымен дұрыс әрі бейтарап ақпарат таратуы қажет батыл түрде өз ақпаратын тарата білуі қажет бізде осы бағытта өз журналистерімізді оқытамыз корпорация құрамында арнайы білім беру департаментіміз бар әлемнің әр түкпірінен келген журналист оператор және тағы да басқа медиа мамандарын оқытамыз бауырлас ел қазақстанға ақысыз білім берудеміз қазір креативті экономика деген түсінік бар иә қазақстан сол креативті экономиканы дамытуға ә, ден қойып жатыр осы орайда ә, жаңағы осындай теле ә, өнімдерді көрсету арқылы ә, табыс табу ә, және көрерменнің санын көбейту және оның сеніміне ие болу жағы қалай болу керек деп ойлайсыз ә, өйткені жаңағы ә, сіздер енді бұның бәрін көрсетіп жатырсыздар бірақ ә, рейтингте аз болуы мүмкін ғой өйткені қазіргі кезде көпшілік теледидар көруден қалды десек те болады иә елдің барлығы қазір негізгі хабарларды әлеуметтік желілер арқылы ә, түрлі ә, өздерінің жазылған аккаунттарынан қарап отырады телефоннан әдетте телевизорды қазір көру теледидарды ә, көру ә, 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 жаңағы көрермендердің санының азайып келе жатқан тенденциясын байқап отырмыз осы мәселелерді қалай шешу керек деп ойлайсыз трт ның қосымшалары туралы айта аламын дәстүрлі тв дан жаңа медиаға өту жолында трт бірнеше қосымша жасады трт ізде қосымшасы бұл жерден бүкіл трт контентін ақысыз түрде көре аласыз трт чужук жиырма тілде балаларға контент ұсынады трт бил бакалым мәдениет тарих математика физика және тіл туралы ақпарат ала аласыз жарысқа қатыса аласыз табиғи қосымшамыз бар netflix амазон өз қосымшамызды жасап шығардық екі ай алдын іске қосылдып қазірде екі миллионнан астам қолданушымыз бар трт чожук кетал балаларға арналған контент жасайды 5 миллионнан астам бала қолдануда трт динле қосымшасында музыка подкаст тағы басқаларын тыңдай аласыздар жаңа атап өткен қосымшалар жаңа медиа өнімдері қазіргі таңда көп адам күнделікті өмірде көп уақытын телефонға арнайды осы сынды қосымшалар қазақстанда да жасалса көрерменді ұстап қалу мүмкіндігі бар табыс табу үшін контентке мән беруіміз керек контенттен халық өз өмірін шынайылықты көре алса көріп отырған дүниесіне қызығушылық танытады біздің слоганымыз өзі сөзі адам адам өміріне арналған қарапайым күнде байқалмайтын детальдарға мән беретін контенттер жақсы көріледі халық өз өмірін өз хикаясын көре алса рейтинг өседі трт коммерциялық ұйым емес біз ақша табу жолында жұмыс істемейміз мысалы трт чужук арнамызда жарнамадан өте көп табыс табатынбыз алайда біздің балалардың психологиясын бұзбасын деп арнадағы жарнаманы толықтай тоқтаттық трт өткен жылға дейін электр жарнасынан аз мөлшерде алатын едік бес мың болса елу теңгедей алатынбыз қазір радиотехника өнімдерінің сатылымынан түскен жарнадан пайыз алады көліктерде радиотехника сатылымдары телефондар және тағы басқалары сонымен қатар өз арналарымызға келген жарнамалар арқасында қаражат мәселесін шешіп отырмыз трт қазақстан өкілдігі қазақстанның даусын әлемге естіртудеміз қазақстан жайлы бағдарламалар жаңалықтар басқа да материалдармен жұмысымызды жалғастырудамыз қазақстанда өкілдігі бар жалғыз корпорация біз қазақстандық мамандарды тегін оқытамыз байланыстарымызды нығайтудамыз қожа ахмет яссауи жайлы телехикаямызды қазақстан арнасынан бердік ақысыз негізде бауырларымызбен бөлістік бауырлас ел қазақстанның әрқашан қасындамыз трт чужук арнамызда қазақстандық балалармен қауыштыруға жұмыстарымызды жасаудамыз кейбір кедергілеріміз бар соларды шешу жолында қазақстан билігінен қолдау күтеміз балаларға арналған контенті несімен ерекшеленеді сіздер енді ә, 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 қазақстандағы ә, жасалып жатқан өнімдерге қандай да бір анализ жасаған шығарсыздар иә талдау ә, түріктікі мен қазақтікі несімен ерекшеленеді ол несімен қызықтыруы мүмкін біздің көрерменді түркі әлемінің мәдениеті жайлы трт чожук арнамызда контент бар Қорқытата майса және бұлт деген өніміміз орта азиядағы көшпелі өмірді түсіндіреді басқа да өнімдеріміз балаларға қызықты болады трт чожук арнасының мұнда көрсетілуі түркі мәдениетін балаларға сіңіруге үлкен септігін тегізет. басқа еуропа орыс мәдениетін сіңіргенше ортақ мұрамызды дұрыс сұлтан бейбарыс абай мағжан жайлы балаларға арналған жобаларымыз бар жақсы ә, мехмет сахит мырза ә, бізге арнай уақыт бөліп көрерменге ә, асаға жетті ақпараттармен бөліскеніңіз үшін алғыс білдіремін құрметті көрермен назар аударғандарың үшін көптен көп рахмет атамекен бизнес арнасы қосылы болсын эфирде аман есен